Сәлем дейірс. Кешке концертте жолыққанша. Бүгін менің жаңа әнімді еститін боласыздар. Бұл ән жаныма өте жақын. Неге десеңіз, бұл ән мен жайында және сіз жайында. Кейде біз өмірде көп нәрседен сескеніп жатамыз. Өзімізге асыра сілтеп, шектеу қойып жатамыз. Әлемге талантымызды паш ете бермейміз. Шын мәнісінде бізге бар керегі өзіміз бен сіздің оппо рено жетіміз ғана. Оппо Рено 7. Контент үшін ең үстігі шектеусіз. Всем привет, фанаты Оппо! Большое спасибо тем, кто присоединился к нам сегодня, и добро пожаловать на эту презентацию. Я Виталий Богданов, пиар-менеджер компании Оппо Казахстан. Сегодня я расскажу о наших новинках в смартфонах Оппо Рено 7. Вы узнаете о самых крутых фишках двух новых моделей, а также встретитесь с нашим бренд-амбассадором. Ну, вы его знаете, да кто ж его не знает, это Димаш Кудайберген, всемирно известный певец. Кстати, он уже протестировал Рено 7 и поделится впечатлениями о смартфоне. И еще будет сюрприз от Димаша. Но сначала расскажем о важном, о достижениях нашей компании и о том, как мы развиваемся в нашей стране, в Казахстане. Я приглашаю сюда руководителя отдела маркетинга и развития бренда в Казахстане Батагоз Карибаеву. Сәлеметсіздерме. Түрлі оқиғаларға бай болған 2021 жылды саралай келе, Оппо компаниясы өз миссиясын артығымен орындады деп нық сенімен айта аламын. Өйткені біз адам өмірін ыңғайлы әрі қызықты етуге бағытталған технологияларды ұсынуды елеулі жетістіктерге қол жеткіздік. Қазір Оппо 50-ден астам мемлекетпен өңірлерде жұмыс істейді. 280 мыңнан аса бөлшек сауда дүкеніміз бар. 500 миллион тұтынушыға технологиялық тұрғыда аса ұтымды өнімдер мен қызметтерді ұсынамыз. 2021 жылы Оппо әлем бойынша смартфон өндіруші алпауыттар арасында сатылымы жоғары 4-ші компания атанды. Қазіргі таңда Еуропада және дамушы елдер нарығында өсім жоғары деңгейде. Таяуда Еуропада, нақтырақ айтсақ, Грекия мен Чехияда өкілдіктер ашылды. Таяуда ғана өткен Оппо Инноде 2021 іс шарасында барша әлемге жаңа өнімлігін паш еттік. Мэри Силикон X біздің алғашқы арнайы нейрожүйелерге арналған чип. Компанияның өзі әзірлеген өнім. Сондай-ақ Оппо AirGlass алғашқы толықтырылған шынайы құрылғы ұсынылды. Алғашқы бүктелетін Oppo Find N смартфоны көрермендер көзайымына айналды. Жетістіктеріміздің қай-қайсыда ноу-хау мен өнер табысымызды көпшіліктің көңілінен шығатын өнімге айналдыра алатын қасиетіміздің айқын дәлелі. Өйткені біз клиентке не қажет екенін анық түсінеміз, білеміз. Бұл жетістіктер Oppo-ның адамзат үшін, технология бүкіл әлем үшін мейірімділік миссиясын ойдағыдай орындалып жатқанын нақ көрінісі. Айтпақшы, компаниямен арадағы қарым-қатынасқа қатысты бір жақсы жаңалық. Егер қандай да бір қызмет, не жөндеу жұмыстары керек болса, Oppo қызмет көрсету орталығы мамандары бірақ сағатта шаруаңызды шешіп береді. Қайта айналып келіп әуре болмайсыз. Кейінгі кездері әлем қатты өзгерді, бірақ бір жайт көңілге медеу. Келеңсіз жағдай көбейгенмен технологиялар, әсіресе біздің технологиялар, минусты плюске айналдыруға септігін тигізіп жатыр. Күнделікті өмір мен оқуда адамдармен қарым-қатынас орнатуда пайдасы ұшан теңіз. 2010 жылдан бері шығарыла бастаған Рено сериясының өнімдері түсірілім жасау бойынша жоғары технологиялық инновациялар мен ерекше дизайн арқасында дүние жүзі бойынша тұтынушылардың көңілінен шығып, жүрегін жаулап келеді. Оппалықтар, яғни біз, қазір Рено сериясының портреттік түсірілім бойынша теңдессіз смартфонға айналдыруды көздейміз. Ал енді өзіміздің елге тоқталар болсақ, біздің нарықта да қарыштап дамып жатырмыз. Қазақстандықтар Оппоны жақсы көреді және бағалайды. Оған сатылған тауар саны дәлел. Әлеуметтік желілердегі зерттеулерге сүйенер болсақ, адамдар смартфондарды ғана қарастырмайды. Оппо белгісімен сатылатын басқа да тауарларға қызығушылық танытады. Барлық өнімнің Оппо-дан болғанын қалаймын деп жазып жатады. Халықтың сенімі әрине көңілге жылу ұялатады. Біз ақылды смартфонмен қоса өзге де смартфон гаджеттерді ендіреміз, сатамыз. Құлаққаптың мысалы сырттағы у-шуды басатын қасиеті бар ақылды технология. Әрбір тұтынушының дыбысты қабылдауы және жас ерекшелігіне байланысты жайттарды өзі реттеп отырады. Смарт сағат пен фитнес білезіктер адам ағзасын жай күйін бақылайды, сараптайды. Сондай-ақ денсаулыққа қатысты кеңес береді.
Бүгінде еліміздегі барлық ірі электроника дүкендерін желісі біздің серіктестеріміз. Жеке сауда нүктелері де баршылық. Оппо құрылғыларын қазақстандықтар еліміздің кез келген нүктесінен таба алады. Сенімді құралдар қашанда тұтынушыларын қуанта бермек, және алдағы уақытта олардың түр-түрі пайда болады. Благодарю Батагос за информацию и теперь расскажу о новинках Oppo. На рынке в этот раз будут представлены две модели Oppo Reno 7 5G и Oppo Reno 7. Вот о нем я расскажу в первую очередь. Как вы понимаете, мы в Oppo знаем, что людям нравится в смартфонах, потому что мы любим одно и то же. Мы делаем селфи и пытаемся сделать стильные портреты наших друзей, наших любимых, ну и нас самих тоже. И мы используем наши смартфоны для работы и для развлечения в течение дня. Поэтому, когда мы думаем, что должно быть в наших новых моделях, мы начинаем с того, что спрашиваем, что бы мы сами хотели от смартфона. И в большинстве случаев ответы связаны с творчеством, с фотографией и с возможностью как-то выделиться. Новинки серии Reno созданы в рамках той же идеологии. Чтобы сделать новинки еще больше заряженными на креатив, мы внесли несколько серьезных обновлений в софт и аппаратную часть. И вот что стоит ожидать. Ваши фотографии точно будут собирать много лайков. Селфи-камера у Reno 7 32-мегапиксельная. А основной блок камер – это сенсор на 64 мегапикселя. Четкие детализированные фото обеспечены. 2-мегапиксельная камера с микрообъективом и 2-мегапиксельный сенсор глубины. Считайте, что все ваши потребности в фотографии удовлетворены. С этими тремя камерами весь мир теперь ваша личная фотостудия. Изображения с фронтальной камерой Reno 7 просто поражают четкостью. Это благодаря технологии Sony Ultra Sensing и флагманскому датчику IMX709. Специалисты Oppo трудились в тесном сотрудничестве с Sony над разработкой этого сенсора. Дело в том, что для получения по-настоящему качественных изображений нужно больше света. Днем это не проблема, но как насчет ночи или когда света просто недостаточно? Для решения можно увеличить датчик, но не в случае с селфи-камерой смартфона. Инженеры Oppo переосмыслили структуру сенсора IMX709. Он решает проблему с помощью технологии RGBW. В матрицу были добавлены W-пиксели. Они чисто белые и с большой чувствительностью к свету. Это и обеспечивает более четкое изображение при слабом освещении. А это одна из самых интересных функций Reno 7. Вау-эффект обеспечен. Мы добавили в блок камер микролинзу с 30-кратным увеличением. Можно запечатлеть микромир. То, что едва различимо невооруженным глазом. Это очень крутая возможность разглядеть мир по-настоящему детально. Сами представьте, можно разглядеть все. От мельчайших деталей ювелирных украшений до рисунка нитей в красивой ткани. Многих любителей фото порадует функция bokeh flare портрет. Причем и для основной камеры, и для селфи. Bokeh Flare Portrait имитирует эффекты bokeh и бликов объектива, и это похоже на то, что можно получить со светосильными объективами на зеркальных фотокамерах. Фон размывается, а огни на заднем плане делаются ярче. Попробуйте воспользоваться функцией в ночном клубе, в ресторане или на фоне листвы, через которую пробиваются солнечные лучи. Конечно, мы хотим, чтобы смартфоны Oppo были такими же уникальными и стильными, как и мы сами, все модели всех серий. И мы хотели, чтобы Oppo Reno 7 выглядел великолепно. И еще больше всего мы хотели, чтобы вы с ним выглядели великолепно. Версия в цвете Sunset Orange наделена крайне красивым и стильным дизайном. Во-первых, это первое для отрасли сочетание кожи и стекловолокно. Крышка аккумуляторного отсека и в самом деле выглядит как кожа и на ощупь как кожа. При этом данная деталь легкая и прочная. Во-вторых, это не только красиво. Покрытие по-настоящему прочное. Оно прошло разные тесты. К примеру, 200-тысячекратное испытание на износостойкость. Подобным проверяют джинсовую ткань. Испытание на устойчивость к спиртосодержащим жидкостям и другие. Зачем это было сделано? Мы стремимся к высокому качеству. Мы знаем, что смартфон нужен вам для выполнения самых разных задач в течение всего дня. И мы прилагаем все усилия, чтобы сделать ваше устройство Oppo максимально надежным. Еще пару фраз о внешнем виде. Экстерьер Reno 7 называется ультратонкий ретро-дизайн.
Точеные формы и четкие грани создают мощное ощущение основательности. В руке смартфон лежит просто потрясающе. Рено 7 оснащен AMOLED-экраном диагональю 6,4 дюйма с частотой обновления 90 Гц и частотой дискретизации и касания до 180 Гц. Это означает, что вы будете наслаждаться гораздо большей детализацией по сравнению с традиционным экраном с частотой 60 Гц, а прокрутка лент тех же соцсетей будет значительно плавнее. Быстрее будет и реакция экрана во время игр. Рено 7 имеет весьма длительное время автономной работы благодаря технологии скоростной зарядки SuperVOOC мощностью 33 Вт и большой батареей емкостью 4500 мАч. А благодаря расширению оперативной памяти и восьмиядерному процессору Qualcomm работа интерфейса всегда будет весьма плавной. На рынке Казахстана уже с 29 апреля будут продаваться две модели. Oppo Reno 7 5G по цене 299 990 тенге. Можно будет купить версию черного или голубого цвета. И Oppo Reno 7. Он будет стоить 219 990 тенге. Тут выбор из Cosmic Black и Sunset Orange. Спешите быть первыми покупателями новинок, чтобы получить подарок. О главном, о новых смартфонах мы рассказали. А я снова приглашаю в студию Патагоз, ведь впереди у нас встреча с нашим бренд-амбассадором, всемирно известным исполнителем Димашем Кудайбергеном. Димашпен серіктес болғанымызға біраз болды. Бұл негізінде екі жаққа да тиімді серіктестік болды, десек те артық айтпаймыз. Ең бастысы, бұл біздің клиенттеріміз үшін де пайдалы болып отыр. Бұл жолы біз Димашпен бірге тұтынушыларымызға қанат бітіріп бағын ашатын ролик жасадық. Осы ретте Димаштың өзін студияға шақырғым келіп отыр. Жаңа смартфон мен жаңа бейнеролик туралы Димаштың өзінен естейік. Саламатсыз ба, Бота? Қалайсыз? Ассаламу алейкум, құрметті көрермен қауым. Димаш, осы презентацияға дейін тамашалаған бейнероликтің басты идеясы қандай деп ойлайсыз? Бұл бейнероликтің басты мақсаты көрермен қауымға Oppo Reno 7 смартфонының қабілетімен таныстыру. Сонымен қатар осы бейнеролик арқылы өзім Oppo Reno 7 смартфонының былғары қорапшасы бар екендігіне, сонымен қатар көптеген әдемі бұрын соңды қол жетпеген функциялары бар екендігіне көзім жетіп, марқайып қуанып қалдым. Жаңа смартфонды қолданып көрдіңіз бе? Қалай екен сізге? Әрине, байқап көрдім, қолданып көрдім. Маған әсіресе камерадағы микролинза функциясы ерекше әсер етті. Сосын Oppo Reno 7-ге селфи жасаған кезде селфидің деңгейі енді бір өте керемет шығады екен. Түсірілім барысында айтпақшы, жаңа смартфонның маған тағы да бір қатты ұнаған тұстары туралы біз ролик жасап алған болатынбыз. Көрермен қауым сұрағаннан кейін осы роликті бірге тамашалайық. Барлықтарыңызға рахмет. Бүгінгі түсірілім аяқталды. Сәлем, Димаш. Сіздің Oppo Reno 7-іңіз. Үлкен рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Мен Димаш Құдайберген. Сіздердің назарларыңызға жаңадан шыққан Oppo Reno 7 смартфонын ұсынуға асықпын. Портрет режимінде ерекше деңгейде суретке түсіретін, сонымен қатар селфиді жаны ерекше жақсы көретін жандарға таптырмайтын жаңа Oppo Reno 7 сіздердің көңілдеріңізден шығады деген ниеттемін. Өздеріңіз көріп отырғандай, Oppo Reno 7 смартфоны ерекше дизайнмен жасалған, түсі қызғылт сары түсті, жұқа, сырты былғардан жасалған. Контурлық жарықтың өзімен түсірілген суреттер өте сапалы болып шығады. Сонымен қатар, портреттік режимде бакеу функциясы бар. Тағы да қызыққа бөленгілеріңіз келсе, менімен бірге жүріңіздер. Микролинза функциясы. Бұндайды сіз көрген жоқсыздар. Алман қуат таусылған сияқты. Мүмкін әзірге кофе іше тұрарсыз? Жоқ, SuperVOOC жүйесімен кофе келгенше деген қуатталып қояды. Oppo Reno 7. Контент үшін ең үстігі шектеусіз. Бірақ менің білімше, Димаш бізді осы роликтен тағы да бір басқа үлкен тосын сый күтіп тұрған сияқты. Солай емес пе? Үлкен тосын сый болады ма, болмай ма, оны білмеймін. Бірақ дегенмен осы Oppo Reno 7 смартфонының тұсаукесері барысында сіздердің көңілдеріңізге шығат деген ниетпен Fly Away деген әнді орындап бергім келіп тұр. Қабылдаңыздар.
All my job is far away. Fly away. Close my eyes and fly away. You say I was better running high. You say run away, it's not so hard. I think about the need to be loved. Everybody needs to be loved anyway. Why we have to lie every day? Why we need to stay if you don't want to stay? Set me free, I want to fly away. You really think you know me? You really think you know? I'll find a way to find my way. Set me free, I want to fly away. Nobody can control me. I'm looking for something more. I will find a way to find my way. Ханымдар мен мырзалар, жаңа Oppo Reno 7 смартфонын сатып алушылар арасында ұтыс ұйымдастырып жатырмыз. Бәске тігілген сыйлық көп. Ең бастысы асық алушынан түскен 7 сатып алушы жылы елге 2 адамға арналған демалысқа аттанады. Ертеңнен бастап Reno 7 еліміздегі барлық дүкендерде сатылымға түседі.